Риддер тұрғындары парламент мәжілісі мен мәслихаттарға кезектен тыс сайлауға белсенді қатысып жатыр. Естеріңізге саламыз, мәжіліс 98 депутаттан тұратын болады. Мәслихат депутаттарының мандаттарының саны 3415. Сайлау учаскелерінде дауыс беру барысын, сайлаудың әділ әрі бұзушылықтарсыз өтуін қадағалап отырған тәуелсіз бақылаушылар жұмыс істеуде. Айта кетсек, бақылаушылар маңызды саяси оқиғаның жоғары деңгейде ұйымдастырылуын және тұрғындардың позитивті көңіл күйлерін ескеруде. Голосование. Мен 130-шы учаскенің тәуелсіз бақылаушысымын. Учаске таңғы сағат 7-ден істеп тұр. Сайлаушылар өз дауыстарын белсенді беріп жатыр. Учаскеде жайлы жағдай жасалған және учаскеде еш бұзушылықтар анықталмады. Тәуелсіз бақылаушы ретінде сайлаудың барысын қатаң бақылап отырмыз.